Маған су беріп жіберіңізші. Қанша? Ha, рахмет. Ағай, кешіріңіз, тоқтай тұрыңызшы. Сіз неге түбіртекті сұрамадыңыз? Ол түбіртек не істеймін, маған керек емес. Аға, Ақтөбе облысы бойынша мемлекеттік кірістерді бақылау департаменті фискалдық чектерді бермеу фактілерін анықтау бойынша азаматтық бақылау түбіртекті талап ет акциясының жалғасып жатқанын хабарлап жатыр. Бұл акцияға кез келген азамат қатыса алады. Сіз талап етуге құқылысыз. Жаңа қандай акция дедіңіз? Азаматтық бақылау түбіртекті талап ет. Фискалдық чекті бермеу фактілері туралы хабарлау App Store, Play Market'тен Vipin тегін мобильді қосымшасын жүктеу арқылы жүзеге асырылады. Фискалдық чекті бермеу фактілері расталған жағдайда бейне немесе фото түсіру арқылы бас тарту актісін анықтаңыз, ал анықтап жіберген жағдайда телефон теңгеріміне сыйақы беріледі.